Қайырлы таң көрермен, эфирде Ару ана. Ана бір қолымен бесікті тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді. Біздің бағдарламамыз еліміздің маңдайалды аналарымызға, әжелерімізге арналады. Ару ананың бірінші кейіпкері Димаш Құдайбергеновтың әжесі Миуа Низамуддинова, ал біз Ақтөбедеміз. Димаш туылған кезде жұлдыз болатын біліп пе? Қазір оны Миуа апайдан сұраймыз. О, апа, есік ашты. Сәлеметсіз, апа. Қалыңыз қалай? Мына шаңырақ Димаштың туып өскен шаңырағы ғой, иә? Қандай керемет? Қандай күшті шаңырақ? Димаштың 2 жасқа келгенде отырғызған ағашымыз алма ағашы. Қазір өсіп жемесі беріп тұр. 2 жасында ма? Үлкен кәдімгі. Апа, мына алма отырғызған кезде өзіне ұстаттырып қоямыз біз балдарды. Қандай тәтті. 23 жыл болғаны бұл ағаштың. Ақтөбеге бірінші рет келдік. Керемет екен. Күн ыстық, өздеріңіз сияқты жайдарлы екен. Мына гүлдердің барлығын сіздер отырғыздыңыздар, иә апа? Мына енді әрбір жазда отырғызамыз. Биылғы жылы Раушан екеуміз отырғыздық. Мансұр қатысты. Димаш болған жоқ ауылда ол уақытта. Димаштың туып өскен жері осы. Жастайынан сізде айналада көршілермен бәріне жүгіріп ойнап, жүрген жері ғой енді. Өзіне ыстық өте. Келген сайын келіп тұрады, жақындағана келіп кет. Алманың біткен кезінде келгеніңіз алма өз бітіп отырған кезде келдіңдер. Өте дәмдеп. Еттің есі шығып жатыр. Света ет дайындап жатырған. Көкінеді. Көргіңіз келе ме? Міне осында дайындап жатыр. Мінекей тамақ бар Света. Қазір бітіргеннен кейін бұйырса ет жейміз апа. Ет жейміз. Ал енді. Қай бөлмеден бастайық? Енді мен бір киелі Димаштың бір бесігін көрсетіп жіберейін. Сол бұл бесік өте киелі соншалық. Димаштың папасы Қанатты босанғанымда бәлсізден шыққанда оның Қанаттың папасы Құдайберген осы бесікті жасап қойған екен, жасатып әкеліп қойған екен. Сонда кісілер айтты, мынау 5 жасқа дейін жататын үлкен бесік екен деп. Міне содан бері бұл бесікті мен алып келе жатырмын киел дейтінім. Қанат жатты, Қанаттың қарындасы жатты, Нұргүл деген. 1994 жыл сізге бір ерекше шығар, Димаштың туған жылы. Иә, Димаштың туған жылы ерекше жыл, себебі ең кіші балам, қызым менің 75-ші жылы туылған. Одан кейін бізде енді бала болған жоқ арасында. Сол Димаш деген өте бір жақсы көріп, жас ес, соны мықты жақсы көрдік. Сондықтан Димаштың туған жылы ерекше болды. Иә, больницадан шығарып алғанға алып келді. Көзіміз 40-нан шыққанға дейін Светаның қасында болды. Содан кейін Света оқуға баратын болды. Сосын өзім қасыма алдым Димашты. Мынау да Димашқа берілген бір ескерткіш. Мынау Қанатқа берген. Мынау Димаштың жас Қанатқа қатысқанда алған. Орын алған жоқ қояды. Өте көп алып тастадық біздер көбісін. Мына жаңа Қырғызстанға барғанда, Мекен Азияға барғанда берген. Сондай енді көп. Атасы мен әжесінің тәрбиесін көріп қалған Димаш халықтың баласы ғой. Ерке болды ма кішкентай кезінде? Димаш ол кішкентайынан да ерке болған жоқ. Біз оны еркелеттік негізінен. Бірақ ол онша ерке емес еді. Жақсылап тәрбиеледіңіздер. Енді білмеймін, ол жаман болсын деген жоқпыз. Кітап оқыды, телевизор қарайды, ауладағы балдармен ойнайды. Бұл Димаш атасы мен әжесінің баласы сияқты. Өзім қарауыма қарағанда Димаш өнерге жақынмын дейді. Рахмет көп-көп. Ал енді біздің көрерменіміздің өтініші бір ән салып берсең деп отыр.
Димаш, қалай қарайсың? Айтып берейін. Тыңдап отырмыз. Ақ көгершін, көгершін, қуанып құс сенедің, бар кезіп қайтел үшін, кең дүниенің көлемін. Дауысы керемет қой, кімнен дарыған? Енді дауысы О, ата, сәлеметсіз ба? Атасы, Димаштың атасы. Келіңіз, төрлетіңіз. Иә. келетіміз. Ападан сұрап жатырмын. Қазақстан телеарнасы бір топ болып келіп сұхбат алып жатырмыз. Атасы сіз қандай аспап Сондай. Атасы институтта оқып жүргенде домбыра оркестріне қатысып, лауреат атанған бұл кісі да енді. Көрейікті домбыра. Соны көрейік жүріңіз. Енді бұл атасы да домбыра тартады, Қанат, Света өлең айтады. Енді мен де жас кезімде өлең айтқан біздерде енді. Арманымдай алдағы, ақ шуақтай таңдағы, аялай бер арманым, аялай бер сандуғашта сайрағым, көктемдерге бір барып шақырады біздерді, көк ораймен шақырады біздерді, көк ораймен. Мен сол уақытта Димаш деген туғанда дүниеге келгенде мен 47 жаста екенмін. Ол маған ешқандай қиындық болған жоқ. Мен өзім түнімен соны қараймын, қасым алып жатам. Кейде жылайды. Сосын мынаны мазасы еткенде, мынада келеді Қанат пен Света. Мама, біз деген Димашты қасымызға алып кетейік, сізге шаршап кеттіңіз ғой деп. Біз сіз жоқ, өзім бағам. Мен бір-екі рет бергем, бірақ мен бәрін ұйықтай алмайды екем. Сосын қайтадан барып айтам мен сұраса. Өзім қасымда жатсын, мен бере алмаймын. Ұйықтай беріңдер деймін. Бөлмесі ғой Димаштың. Кішкентайында алып едік. Артына симей қалды Димаш. Бойы өсіп кеткеннен кейін мынаған аяғы ұзын болып кетті. Иә, апа. Бірақ осында өзі кітаптарын қойды, оқыды. Құрал-саймандарын қойды, артынан Мансұр жатып жүр енді осыған. Иә, Димаш. Мансұрдың бөлмесі болып кетті. Суреттер бар үстінде, иә? Димаш келгенде залға жатады өсі күні. Иә, бірақ бөлмесі қалды, Димаштың бөлмесі болып қалды ғой. Бөлмесі осы, Мансұр жатады. Ойыншықтарына дейін қалыпты ғой. Иә, ойыншықтары мінекей, ол мягкий игрушкамен ойнаған жақсы көреді. Мына ойыншықтарды өзі жақсы көрді. Енді апа, Димаш қазір қасыңызда емес қой. Сағынып, бөлмесіне келіп, бір жылап алатын шығарсыз. Мен Димаштың бөлмесіне келіп тұрам, қарап, құрал-саймандарын, нәрселерін тексеріп. Бірақ мен көбіне жаңағы телефоннан қарап, өлеңдерін тыңдап, қосып қойып жатам. Звондап, қалыңсырап, отырып шығасыз. Мен оған көбіне звондағанда WhatsApp-қа жазып қоям. WhatsApp деген бар ғой, уақыты болмайды, бұлай звондағанда алынмайды телефонды. Түсірілімде жүреді, концерт бірдеңе. Сосын мен өзім жазып қоям да, уақыты болғанда ол маған жауап береді. Өзі шығады, я прямой. Өзі звондаған кезде енді... Ана сауысын сағындым деп өзі шығады кейде. Өзі звондап айтты, мама дейді сізді, иә? Неге мама дейді, соны айтыңызшы. Мені мама дегенде біз үйдегілердің бәрі мама деді ол уақытта. Бәрі, мен соны мама, Қанатта, Светада, қызым бол, сол да мама дейді. Содан кейін Димаштың да дауысы мама деп болды шықты, содан кейін біз әже деп айт деген жоқпыз, мама деп айта берсін деді. Сосын солай мама болып кетті. Қалған балдар
Света мен Қанат мама папа дейді ғой. Иә. Енді ата түнде қарайсыз ғой балаға, жаңа жылайды бала, иә. Сонда атам ол кезде жұмыста болды. Жұмыста. Өзіңіз қарайсыз? Өзім қараймын. Еще қызымның тағы бір баласын алдық, олар жиі болды. Екеуміз екі баланы алып, екі койканы бөліп, екі жағына бесікті қойдық. Сосын бесікке тербетемін, мықты жылап баратса, коляскаға салып, бұларға меш айтып бермесін деп, бұнда үйіміз шамалы кішіректеу ғой. Негізі бесік киелі бесік қой, апа. Киелі аппақ бесік. Жылаған да жоқ шығар, иә, кішкентай. Көбісі енді бесікке үйренді ол негізінен. Апа, енді келін мен ененің арасындағы қарым-қатынасты айтып берсеңіз, қалай болды? Үлкен отауды ұстап тұру қиынға әкеп соқтырған жоқ па? Жаңа айтып жатырмын ғой, енді бізде 3 бала деп. Енді 2 қыз тұрмысында өздерінің семьялары бар. Қанат бір бала болғаннан кейін біз осы Дима Қанат пенен Светамен бірге тұрғымыз келіп, ауданның орталығында тұрдық. Содан Ақтөбеден үй алып, осы үйді көшіп келдік біз. Света онда бірінші курсты ғана бітірген бол. Сосын оқуын бітіріп алсын деп, Димашты алған себебім де сол. Ол күндізгі бөлімде оқып бітірсін деп, әрі түнімен баланы бағып шығатын болса, ол күндіз сабағын оқи алмайды ғой. Сондықтан мен өзім қасыма қалдым. Сол уақытта мен өзім 47 жаста болдым, жұмысымды қойдым да, сол Димаш Света оқуын бітіріп алсын деп. Келініңіз жайлы не айтасыз? Адал ба? Келінім өте жақсы. Егер ол жақсы болмаса, біз осынша 24 жыл бірге тұра алмас едік. Қазір түскен адамдар бір айда кетіп қалып жатыр ғой, жоқ па? Біз жаңа бірде өзіміз жақсы көріп кеттік, өзіміз құда түсіп бардық, өзіміз алып келдік. Бұлда тек мен ыңғайыма қарап отырады. Біз бұлай сөз айтпайық, мен не ойлап отырам, айтайын деп атсам, Света өзі түсініп қояды. Солай біз көзқарасымызбен ғана түсінеміз барлығын. Сондықтан біз екеуміз, ол да мен жақсы көреді, мен де оны жақсы көремін. Қыздарым болса өз алдына бөлек, қыздарыма да айтам, мен сендерден гөрі Светаны жақсы көремін деп. Енді қызыңыз ғой дұрыс қой енді. Димаштың мамасы. Өзімді бұрын ылғи айтатын, бізде менде ата ене болған жоқ, олар ерте қайтыс болып кеткен. Жұмыс істеп жүріп балдарды жеткізу маған қиын болды да, сонда ылғи айтатынмын. Менің келінім болса, мен оған мақтап көмектесем келінге деп. Өзімде ата не болған жоқ қой. Енді сондықтан мен көмектестім. Сол балдарын өсіруге көмектестім. Света да соның бәрін біледі, жақсы түсінеді. Біз ешқандай бір-бірімізден қызғанбаймыз, бәріміз ортақ бала. Апайны барлығы сізден шығып тұр ғой, сіздің жүрегіңізден шығып тұр. Бәрі біздің баламыз ғой. Иә, бәрі сіздей. Барлық қыз балаларға. Димашқа да ылғи айтатыным, мен Қанат пен Света, ағатай, апатай, ағатай, Света апа дейді ғой. Осыларды сыйласаң, мен ризамын деймін. Өте керемет. Сіздің тәрбиеңіз көрініп тұр. Иә, бүкіл қазақ қыздарына сіздей ана болу нәсіп етсін, апа. Ал апа, IM Singer байқауында Қытайда Димаш жүлделі орынға ие болды ғой. Қандай сезімде болдыңыз? Звондап айтқан шығар. Иә, жүлделі орынға ие болды. Ол звондады, телефоннан түнгі сағат 3 болатын сол уақыттарда. Бірінші турды өткен кезде. Иә, не болып қалды деп уайымдаған шығарсыз? Біз күтіп отырдық түрмен, олар да кеш айтады екен. Содан кейін, сосын біз ұйықтап бара тұрған кезімізде звондап өзі, мама, мен бірінші орын алдым деп көрсетіп, жаңағы несін жүлдесін көрсетті. Соған қуанғаннан жыладым мен. Сосын айдым, мама, сен тек жылай беретініңді жыламашы дейтін. Мама екінші жылы неден алған гран-при ғой, Жас қанаттан. Жас қанаттан 17 жасында алды. Одан кейін Мекер Азиядан алды 13-ші жылы гран-при. Қалған
Славянский базардан алды 15-ші жылы. Олар Астанадан Димаш оқуға түскесін 2 бөлмелі үй алғанбыз. Соның қасында болдық, біз атасы екеуміз. Сонда енді кейінгі алған марапаттарының бәрі сол үйде тұр. Интернет желілері бар, Инстаграм деген бар. Бәрін қарап, подписчик дейді ғой, бәрін көріп отырады шығарсыз. Қанша адам оқиды бәрін. Телефонды мен Димашпен сөйлесу арқылы көбіне ол әуел кезде Кореяда болды, Италияда, Францияда жүреді. Олай сөйлесе алмаймыз. Сосын маған қанат телефон сатып әкеліп берді. Сосын көрсетті маған. Мамады өздері кетіп жүрді қанаттың адамда. Міне мынау балаңыз қараңыз деп па? Сосын мына осыменен үйреніп ал деп көрсетті, осымен сөйлесесің. Былай сөйлесе алмайсың деп. Мен күнде хабарласам мағаннан кейін енді ол қиналатынды біледі ғой. Енді бәрін оқып отырасыз шығарсыз. Енді қазір оқимын 26 мың жаңағы подписчик дейді ғой. Сондай бар менде. Тіркеліп оқып отырады ма сіздерді? Мен бір суретін салып жіберсем, олар астына 200-300 деп адамдар өзінің жақсы ойларын басып отырады ғой. Қарауат қыздар звондап тұратын шығар, есікті қағып. Димаш бар ма үйде деп. Жоқ, ондай мазаламайды ешкімді. Ондай мазалайтын болса, ол Димашқа да бізге де ұнамас еді. Біздің тәрбиеміз ондай емес. Арманыңыз бар ма бір? Осындай келін болса екен, Димаштың әйелі осындай болса екен деп. Арман көп қой енді, тәрбиелі, түсінікті. Мына өзім Светам түсінеді, жағдайымды бәрін біледі. Сондай келін болса болады енді. Қандай тәрбие берін деп ойлайсыз Димашқа? Енді Димашқа да, басқа балдарыма да, мен өзім мұғалім болғаннан кейін, мен балдарды енді педагогикалық тұрғыдан халықтық тәрбиені байланыстыра отырып тәрбиелейміз. Сондықтан сондай дұрыс тәрбие, халықтық тәрбие бердім деп ойлаймын өзім енді. Соны балдар алып кетіп жатыр әрі қарай. Өзіңіздің аналық құпияңызды айтсаңыз. Енді құпия дейтінде енді құпия жоқ. Бұл біріншіден мен ойлаймын, Алланың берген өзінің табиғаттан берген дарын. Екіншіден енді кішкентайынан 5 жасынан бастап музыка мектебіне апарып бауладым. Өзім алып барып жүрдім, ылғи сабағынан қалдыртқан жоқпын. Онда жаңағы бірінші фортепианоға бардым, одан кейін бір айдан кейін фортепианоға апарғанымда маған бұл абсолютно сұлық дейді біріншіден. Бірден бет тартты, соны бірден орнына кетті ол. 5 жасында алып, 5 жасында жетер-жетпестен алып барды. Димаштың мінезі қандай ұрпаққа қандай кеңес берер едіңіз? Кеңес айтар едім мен, жас келіндер балдарын үлкен кісілерін менен бірлесе отырып тәрбиелесе, қателеспейді деп ойлаймын. Өте дұрыс апа. Керемет. Сонда ол үлкен кісілер балаға немересін өзінің баласынан артық көреді, кем көрмейді ешқандай. Соның келешегін ойлайды, жақсы болса екен дейді, тәрбиелі болса екен дейді, білімді болса екен дейді. Сондықтан да әжесінен, атасынан баланы ажатуға, алыстатуға болмайды дейді. Апа, бұл жерде махаббат керек шығар. Әрине махаббат бар. Немересін жек көреді. Меу апай, біз сізді шаршатқан жоқпыз ба? Олай деп айтуға болмайды. Рахмет сіздерге, келгендерге. Жүріп атсыздар. Мен Димаш қызбанда жіберейін. Сәлем айтыңыз апа бізден. Димаш, о жаным-ау, күнім-ау. Құрметті көрермен, Ару Анам бағдарламасының бірінші кейіпкері әлем танитын Димаштың әжесі Меу апай. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Ару аналарымыз аман болсын.